Астанада наурыздың 4 мен 15 аралығында классикалық шахматтан командалық әлем чемпионаты өтеді. Бұл туралы бүгін мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы мәлімдеді. Аталған ауқымды шара қазақ жерінде алғаш рет ұйымдастырылуда. Және оған әлемнің 14 елінен 20 команда қатысады. Қазақстанның намысын қорғайтын спортшылардың қатарында Динара Садуақасова, Жансай Абдумәлік, Ануар Исмағамбетов, Мұртас Қажғалиев сынды бас аяғы 10 шахматшы бар. Жаһандық жарыс Астана халықаралық қаржы орталығының ғимаратында өтеді. Әзірге чемпионаттың жүлде қоры нақты қанша екені белгісіз. Бір анығы, әлем чемпионаты бизнес өкілдерінің демеушілігімен өтеді. Шахматтың бір ең жақсы, былайша айтқанда, көп қаражатты қажет етпейді. Мысалы, басқа хоккей, футбол сияқты. Әрине, біз ана көптеген шахматқа ойына жанашырлары бар. Негізінен көмек сол жағынан жүріп жатыр. Біз әрине, өкімет жағынан өз біздің бағдарламамыз бар. Негізінен біз шынын айтуымыз керек. Көп қаражат бөліп жатқан ол біздің спонсорлар, біздің жеке ойыншылардың өздері.